Қостанайда қыз қаһарына мініп сары аяз сақылдап тұр. Сынап бағанасы бүгін таңертең 38 градусқа дейін төмендеді. Соған байланысты облыс орталығындағы мектептерде сабақ тоқтатылды. Қалааралық жолдар да қатаң бақылауда. Түске дейін дизельді отынмен жүретін қоғамдық көліктер жолға шыққан жоқ. Ал аяз күшейген өткен түнде төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жолда қалған 15 жолаушыны құтқарған. Оның ішінде біреуі бала. Жалпы күрт өзгерген күн райы аймақтағы жол қатынасын қиындатып тұр. В данный момент спасатели. Қазіргі сәтте құтқарушылар Қарасу ауданы аумағында кезекшілікте тұр. Осындағы Ушаков ауылының жанында оңтүстікті бет қалған мал тиеген екі КамАЗ көлігі қар құрсауында қалғаны туралы хабар түсті. Жол тазартылуда, тиісті көмектер көрсетіледі.